Қостанайдағы Тәжік Өзбек ұлттық бірлестігі облыстағы әлеуметтік орталық тұрғындарына тегін түскі ас берді. Қиын жағдайға тап болып, осы жерден уақытша пана тапқандар қашанда қоғамның қолдауына мұқтаж. Сондықтан ұлттық бірлестіктің өздеріне назар аударып, сый-құрмет көрсеткеніне орталық тұрғындары дән риза. Дастархандағы басты тағам шығыс халықтарының сыйлы қонақтарға ұсынатын асы палау. Әрумені мол жеміс жидек пен тәтті сусындарда толып тұр. Бірақ негізгі мақсат дәмді тамақ ұсыну ғана емес, адал ықылас ниетіңді білдіріп, қиындыққа тап болғандарды рухани жағынан қолдау дейді ұйымдастырушылар. Мына жігіттер бірге азандан бері бір үлкен қазанда палау жасап, тандырда нан жасап, соларды мына бүгін біз өзіміз татты осылдар білен бірге әкеліп, соларды үлкен бір қонақ ұстамақшымыз. Әлеуметтік орталықта қиын жағдайға тап болғандарға уақытша баспана беріледі. Олар мұнда тек коммуналдық қызмет ақысын ғана төлеп, 3 жылға дейін тұра алады. Күнделікті ас ауқаты мен басқа да тіршілікке қажеттіліктердің бәрін өздері сатып алады. Қазір орталықта 111 адам паналап отыр. Олардың 64-і 18 жасқа дейінгі балалар. Мен нарыста мамамен, апамен тұрамын. 9-шы мектепте оқимын. Мына балауды жеп отырмын. Осы тамақ тәтті. Осы ағаларға рахмет. Осындай көмек көрсеткен үшін Шарық ұлттық орталығына рахмет айтамын. Аязды күні дәмді тағаммен сыйлап, үлкен кішінің көңілін көтер. Біз үшін бүгінгі күн мереке. Демеушілердің қандай да көмегінің біздің тұрғындар үшін маңызы зор. Шарық ұлттық бірлестігінің құрылғанына биыл 12 жыл. Осы уақыт ішінде олар көптеген игі істерге мұрындық болып, облыстағы танымал қоғамдық ұйымға айналды. Ал бүгінгі іс-шара Қазақстан халқы ассамблеясының 20 жылдығына 20 шарапатты іс атқару бастамасына орай ұйымдастырылып отыр. Дәуренбек Әбдібек, Қыдырәлі Ахметбеков, Қазақстан ұлттық арнасы, Қостанай.